Ахмат телекөрермен таңшолпанды одан ары тікелей эфирде жалғастырамыз және біздің қонақжай студиямызға келген келесі мейманымызбен таныс болыңыздар. Кезекті Астана медицина университеті спорттық медицина орталығының басшысы Берік Сәттіқылышев біздің студиямызда бүгін қонақта. Қайырлы қош келдіңіз. Саламатсыздар ма? Енді осы коронавирустық инфекцияның алдын алу үшін спорттың қандай пайдасы бар деген сұрақтан бастағымыз келіп отыр. Әңгімемізді енді осы тақырыптан бастап айтып берсеңіз. Әрине, қазір таңда елімізде және де бүкіл әлемде жүріп жатқан мынау пандемия деп атаймыз ғой, коронавирусқа қатысты. Соның егер науқас емделіп шықса, ары қарай оның тағдыры қалай болады, оның ары қарай ковидті өткерсе, соған қандай да қосымша дәрі-дәрмектерден басқа қандай да көмек жасайтын әдістер бар дегенімізде, осы салада мынау реабилитация кезеңінде спорттық медицинаның көмегі бар. Яғни бұл жерде ондай науқастарға физикалық жүктеме немесе спортпен айналысу бір мезгіл өткеннен кейін өзінің денсаулықтарына өзінің оң әсерін тигізеді. Ол қазір таңда түсінікті. Сондықтан егер де мынау ковидпен ауырып өткен адамдар болса, реабилитация ретінде емдеу физикалық жүктемемен айналысып, одан кейін ары қарай спортпен шұғылданып, өз денсаулығына өз денсаулығын жақсы деңгейге шығаруға көмек жасайтын бағыт деп айтсақ болады спорт. Демек, ковидті өткергеннен кейін спортпен шұғылдану арқылы қайтадан қалпына келуге болады. Болады. Қалпына келтіруге. Енді бұл ретте қандай жаттығулар жасау керек? Енді жеңіл жаттығулар ма, немесе бір ауыр жаттығулардың қандай да бір зияны бола ма? Әрине, мынау азаматтардың әртүрлі көзқарастары бар. Сондықтан бұл жерде ең бірінші нақты айтатын мәселе бұл, егер де адам ауыр жатқан болса, міндетті түрде жаттығулармен, физикалық жүктемемен, спортпен жалпы ештеңесімен ондаймен айналысуға болмайды. Дәрігерлердің берген емін толығымен қабылдап болғасын ғана келесі саты ретінде көшуге болады. Бұл жерде әрине бұл ережелер, белгілі ережелер ең біріншіден жеңіл түрде бастау керек. Соның ішінде ең қазіргі осы ковидке қатысты ең дұрыс деп саналатын бұл тыныс алу гимнастикасы. Содан бастап ары қарай қосымша ретінде мынау физикалық жаттығулармен айналыса отырып, бір мысалға 2-3 ай өткен соң қосымша спорт түрлеріне де көшуге болады. Мысал ретінде алатын болсақ, егер 3-4 айдан кейін осындай реабилитация жөнінде ретінде дайындалып өткеннен кейін жүгіруге де ары қарай жалғастыруға болады. Әрине, енді бірден қандай да бір спорттық жаттығу түрлерін емес, рет-ретімен, кезең-кезеңмен осылай келу керек. Әрине. Енді коронавирустық инфекцияның алдын алу мақсатында қандай да бір иммунитетімізді көтеру үшін мүмкін спортпен шұғылдану арқылы бұны қалыптастыра аламыз ба? Ковидке төтеп беретін бойымызда осындай бір. Әрине, қазір таңда мынау 1 жыл өткен соң ғалымдардың айтуынша ковидке жиі және де ауыр түрде ауыратын науқастардың көбісі бұл оның алдында мынау цивилизация аурулары деп айтаймыз ғой, ол жүрек тамыр аурулары бар адамдардың жағдайы өте қиын өтеді екен. Сондықтан сондай жағдайлардың алдын алу ретінде спорттың жалпы мынау дене шынықтыру әдістерінің өте оң жағы бар. Сондықтан барлықтарымызға иммунитетімізді көтеруге, ондай жаңағыдай ауруларға төтеп беруге физикалық қимылдар өте пайдалы. Бірақ бұл жерде айтып өтетін мәселе және де ол әрине спорт болсын, дене шынықтыру болсын, ол ковидтан сақтайды деген сөз емес. Сақтанудың ең басты жолы қазіргі таңда мына санитарлық бекітілген шараларды қолдану. Ол барлықтарымызға қазіргі таңда мәлім. Соны қолдана отырып және де адам егер дұрыстап шынығатын болса, онда әрине ол адам ауырса да, бірақ жеңіл түрде ауырып өтуіне ықпалын тигізеді. Енді жаңағыдай спорттық залдарға қазіргі таңда енді бір шектеулер болса да, қандай да бір барып осындай бір спорттық жаттығулар жасау, иә, жаттықтырушылардың бұл жерде көмегімен. Әрине, енді қазіргі таңда мынау фитнес дейміз ғой. Иә, фитнес деп айтамыз. Көп залдар осы мынау карантин кезінде жабық тұрды. Бұл әрине, егер ондай мекемелер жабық болатын болса, онда ешқандай дене шынықтырумен айналыса алмаймыз деген сөз емес. Әрине, оның барлығын үйде де жасауға болады. Мысалға терезені ашып, ауаны тазартып, сосын қысқа ғана жаттығулар жасайтын болсаңыз, оның бәрі барлықтарымызға белгілі. Мына мектепте үйретілген
Жаттығулармен айналысқан жөн деп санаймын. Осы ретте сұрағымыз келіп отырған тағы да бір үлкен бір әлемдік мәселе деп айтсақ болатын шығар. Бұл семіздік қазіргі таңда мәселесі. Енді жалпы америкалықтардың осы көп бөлігі осында бір семіздік деген нәрсеге қазір шалып жатқан білемін. Жалпы бұл ретте біздің елдің жаңа азаматшаларына да бұл нәрсе бір алыс емес секілді. Спорт маман ретінде осы бір медицинасының өзіңіз бір кеңестеріңізді айтып кетіңізші. Қалай алдын алсақ болады? Бұның алып келетін зардаптары қандай семіздіктің? Әрине, бұл қазір таңда тек қана Америка елдері болсын, басқа да дүниежүзіндегі жалпы бір глобалды проблема, үлкен проблема болып келе жатыр. Соның ішінде біздің де елге бұл проблема келді. Қазір таңда мынау жас өспірімдер арасында, балалар арасында жиі тарап бара жатқан проблема болып танылады. Енді мынау карантин кезінде де көп адамдар соған шағымданды. Себебі деген енді үйде отырғандықтан, амал жоқтықтан деп айтады, жаңағы қимылдық аз болғандықтан семіздік пайда болып жатыр деген. Әрине, бұл жерде жеңіл түрде жауап беруге болады бұл сұраққа. Енді тамақты аз ішіңіздер деп, бірақ оны барлығымыз білеміз, бірақ ол жұмыс жасалмайды, ол нәтижесін көрсетпей жатыр. Сондықтан бұл өте көлемді проблема деп түсінемін мен. Бұл мәселені шешу үшін тек қана жаттығу ғана қажет деп ойламаймын. Себебі бұл жерде алып қарасақ, бұл ұлттық мәдениетіміз бар. Бұл жерде мынау экономикалық мәселелер бар. Жалпы алған кезде психологиялық мәселе көлемді проблема деп түсінгендіктен бұған жан-жақты келу керек деп түсінемін. Ал елімізде тараған, ел арасында тараған мынау семіздігің болса, жаңағы бұның күрес жол ретінде түсінетін тек қана ас ішпе, астың көлемін төмендетті және де жаттығулармен айналыссаң, ол өзінің нәтижесін алып келеді деген ондай қағида қазіргі таңда шетке кетіп бара жатыр. Себебі ас ішумен және физикалық жүктеменің екеуінің арасын бөлу керек болып тұр. Егер физикалық жүктемемен айналысамын десеңіздер, оны денені шынықтыруға, жүрек, тамыр жүйесін дамытуға қатысты деп айтуға болады. Ал егер салмақпен нақты жұмыс жасайтын болсаңыз, ол әрине астыққа байланысты нәрсе. Ал білеміз барлығымыз, ас тек қана тамақ ішу емес, бұның жаңа өзім айтып өткендей психологиялық мәселелер де бар. Сондықтан бұл күрес жол ретінде менің ойымша алдымызда халыққа деген өте кеңінен мәлімет беру керек. Медициналық жағынан да болсын, спорттық жағынан да болсын, сол арқылы жеңеміз деп ойлаймын. Сол мысал ретінде келтірейін деп едім. Мынау Жапон елінде осыдан біраз жыл бұрын мынау артериалды гипертензия айтамыз, қан қысымының жоғарылығынан өте көп адамдар шалдығатын болған. Соны зерттеген кезде себебі мынау тұздалған балықты көп жейді екен, олардың өздерінің ұлттық тағамы. Соны мемлекет елге түсіндіре білді. Осыны егер де әдет ретінен алып тастаса, онда осындай аурулардың төмендейтініне алып келетін халыққа жеткізе алғандықтан жапондықтар қазіргі таңда бұл ауруды жеңді деп айтсақ болады. Себебі оларда ең төмен көрсеткіштер, ал біздің елде осы жағынан әлде де біраз жұмыс жасалу керек. Әрине, біздің елде де жалпы қоғамда салауатты өмір салтын қалыптастырып, осындай бір мәдениетімізді арттыруымыз керек секілді әлде. Ол үшін сіз де, біз де жұмыс істеуіміз керек. Рахмет дейміз студиямызға келгеніңізге. Қымбат телекөрермен, біздің студиямызда қонақта болған Берік Сәттіқылышев, Астана медицина университеті спорттық медицина орталығының басшысы. Құрметті достар, бағдарламамызды тікелей эфирде одан әрі жалғастырамыз. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар дейміз.